тамақтанып жатырмыз. Мына Қытайдан келген туыстарымыздың затын көргізбеген қойып, нұр үстіне нұр қосып, қуаныш қосып. Ұнап жатыр ма фестиваль? Ұнайды, әрине ұнайды. Қазақ еліңнің, өз мемлекетіңнің, өзің туған жеріңнің әрбір топырағы, әрбір тақ шөбіне шейін қымбат бізге. Біз сол сағынышпен келген адамдармыз. Бізге бұлардың әуелі күлген емес, жылағаны да жылаған емес, отырғаны да ұйықтағаны да тәтті. Бәрі де біз үшін қымбат. Егер елімізге келген біз секілді қандастарымыз бұл бізден кісілер жатсынбаса, біз ешқашан жатсынбаймыз. Бар жағында кішкентай бала 17 жастық тапқырлық тауып отыр. Қазақтың терісін илеп, содан мәшіне жасап, жасауын әкеп отыр мінекей. Мынадың сүйек өнерінен әкеп отыр мінекей. Шетте жүрсеңіздер де қазақ өнерін дамытып жатырсыздар ғой? Әрине, өйткені мына шетте жүрген елге отан өте ыстық болады. Өз қазағы, өз ұлты, өз отаны қатты ыстық болады. Сондықтан біз отанымызды, өзіміздің ата жұртымызды сағынғандығымыздан, сағынышымыздан көптеген дүниелер туындайды бізден. Бәлкім мына елдегі адамдар қанша егемендігі өздерінің қымбат емес шығар, біз үшін қатты қымбат. Сондықтан да біз осы ұлтымыздың дүниелерін жасау арқылы, істеу арқылы өз сағынышымызды озамыз.